Инвестициялар және даму министрінің жұмыс сапары Толкин компанияларының ұжымдарымен кездесуден басталды. Қазақстанда бұл салада 800-ден астам кәсіпорын бар, 19 мың адам жұмыс істейді. Толкин компанияларының ішкі өнімдегі үлесі басым. Сондықтан бұл жүйе отандық экономиканы дамытатын негізгі күштердің қатарында. Кешен жалпы ішкі өнімнің 6,7% құрайды. Экспортта 24%, өнеркәсіп өндірісінің 24,7%. Сондықтан сіздердің жұмыстарыңыз жалпы біздің ел үшін өте маңызды. Біздің министрлік бірнеше сала бойынша жұмыс істейді. Жолдауда елбасы бізге үш бағыт бойынша үлкен-үлкен тапсырмаларды берді. Біріншісі ол тұрғын үй мәселесі, екіншісі инфрақұрылым және индустриализация. Тау-кен саласы өндірісті өңір саналатын Ақтөбе облысында негізгі бағытта. Биылдың өзінде мол өнім өндіру міндеті қойылған. Ал экспортқа жөнелтіп әлемдік нарықта орны бар Ақтөбелік компаниялардың қатарында Қазхром, Фасхот және мыс өңдеу кәсіпорындары бар. 9 айдың қорытындысы бойынша жалпы Ақтөбе өңірінде 1 триллион 350 миллиард теңгенің өнімдері шығарылды. Ол енді былтырғы жылмен салыстырғанда 105.8% жоғары. Барлық енді біздің көрсеткіштеріміз былтырғымен салыстырғанда жоғары. Ең бастысы мемлекет басшысының берген тапсырмасы бар. Қандай бір қиыншылықтар болмасын, экономиканың даму қарқынын төмендетпеуіміз керек. Жалпы енді біздің болжамымыз бойынша өңірдегі экономиканың дамуы ең кем дегенде 5%-ді құрайды. Өңір экономикасын 5% өсіммен аяқтау негізгі міндет. Бұған аймақтағы барлық өндіріс және қызмет көрсету нысандарының қосар үлесі мол. Жиында Тау-кен саласындағы ірі өндіріс орындарының басшылары мен жұмысшылар қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыруға бағытталған елбасы жолдауын зор қуанышпен қабылдағанын айтты. Сондай-ақ жолдаудан туындайтын міндеттерді бірлесе атқаруға дайын. Аймақ тұрақты өсімді қамтамасыз ету арқылы президент тапсырмасы аясында тұрғындардың әл-ауқатын арттыруға баса көңіл бөлмек. Болжам бойынша келер жылдан бастап 10 мыңдаған ақтөбеліктің жалақысы өседі. Біздің өңірдің кәсіпорын басшылары жылдың басында облыс әкімшілігімен келісіп, жалақыны ең төмен 10-15% көтереді. Бірақ әлі де болса осы мынау 42 мың теңгеден төмен жалақы алатын азаматтар бар. Біздің болжамымыз бойынша олардың саны 35 мыңнан асады. Ендігі біздің енді мақсатымыз сол мемлекет басшысының берген тапсырмасын орындау мақсатында солардың жалақысын көтеруіміз керек. Министр биыл ғана пайдалануға берілген Ақтөбе ферроқорытпа зауытының маңындағы автокөлік өткелінде көрді. Құрылысы 3 жылға жоспарланып, қысқа уақытта аяқталды. Жергілікті материалдар қолданылды. Жол салуда елбасының жолдауында айтылған басты бағыттың бірі. Әсіресе ауданаралық жолдарды жақсарту қажет. Бұдан бөлек тұрғын үйлердің құрылысын жандандыру, оны азаматтарға қолжетімді ету де негізгі міндет. Министр үй салуға қажетті материалдар шығаратын стройдетал зауытында да болып, жұмыс барысын көрді. Құрылыс саласының дамуы бойынша біздің өңір елдегі үздіктердің қатарында. Көптеген адам істейді осы салада. Елбасының жолдауында осы салаға ерекше назар аударылды. Жалпы тек қана тұрғын үй құрылыс саласына емес, жолдарды салу, өндірістік құрылыс, басқа да. Бүгін күні облыста 150 құрылыс компаниясы бар. Қолданылатын материалдардың 85% жергілікті өнім. Алдағы уақытта Көктас серіктестігі іске қосатын зауыттың арқасында бұл көрсеткіш едәуір өсіп, керамзит, кірпіш және цемент те шығарылатын болады. Ал 7-20-25 бағдарламасы бойынша баспананы қолжетімді ету үшін облыс әкімдігі бюджеттік мекеменің мамандары үшін алғашқы жарнаны төмендетуге қомақты қаржы бөлген. Министрмен кездескен құрылыс және жол компанияларының еңбек ұжымдары елбасының жолдауына қолдау білдіріп, келер жылдан бастап жұмысшылар жалақысын көтеретіндерін айтты. Жақсы мәселелер көтерілді. Соның бәрін өте қолдаймыз. Оның ішінде медицина бар, образование бар. Осы жол құрылысына өте үлкен бағаны берді президент. Біздің компания жаңадай жолымыз көпір салу құрылысы. Осы 18 жыл бойы осы Ақтөбе облысында көпір салып келатыр. Бізде жаңағыдай минимальный жалақы алатын былайша айтқанда адамдар жоқ. Ең аз дегенде 80 мың, содан әрі қарай жалақыларының әлі. Бірақ біз оны қолдаймыз.
Министр оңтүстік айналма жолының жобасымен де танысты. Құрылыс жүргізіп жатқан компания өкілдерімен сұхбаттасты. Ақтөбе, Атырау және Ақтөбе-Орск бағытындағы жолдарды салу одан әрі жалғасады. Сондай-ақ ауданаралық қатынастарды жақсарту шешілуі тиіс мәселелердің бірі. Әнуарбек Мырзатайұлы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.